Отбасы медицинасы орталығында бүгін кісі қарасы көп, қандайда бір сырғаты мазлап жүрген тұрғын ашық ескіні өтетін біліп келген. Орталық башылығы бір кабинетте онколог-маммолог, атоларинголог, окулист, невропатолог, терапевт, хирург, кардиолог дәрігерлерді жинаған. Таңертеңнен бері біз жетсе кардиолог маман ретінде жеті науқас қарадық. Олардың ішінде жүрек ишемия ауруы, тұрақты стенокардиямен болды, және артериалық гипертензиямен. Кейбір науқастар өздерінің ауруларында дәрілерді дұрыс қабылдамай жүр екен. Бұл дәрігерлер қаладағы емхана ауруханалардан Марат Оспанов атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік медициналық университетінен жиналған білікті мамандар. Дертіне дауа іздеп жүрген ақтөбеліктерден ақыл кеңестерін аямады. Ашық есік күні онкодесант акциясы шеңберінде өтті. Ал онкодесант акциясының мақсаты қатерлі ісік ауруларының алдын алу, тиімді ем қолдану үшін диагноздарды ерте анықтау. Бүгін науқастардың көбісі келді, ауыл жергілікті тұрғындар келіп жатыр, ауыл тұрғындар келіп жатыр. Барлығы сұрақтары алдын алу мақсатында онкологиялық ауруларды қалай емдейді, немесе онкологиялық аурулардың қандай алдын алуға болатын сұрақтарды қойып, және де өздері қаралып жатыр. Соның ішінде үшеуі химиотерапия емін алып жатырған науқас, бақылауда. Қалған науқастардың барлығында фибраденома қойылды. Ол деген сүт безінің мастопатиясы, оны хирургқа қаралуға жіберді. Сүт бала емізіп жүрген адамдар келіп жатыр. Қабылдау барысында кейбірі толық медициналық тексеруден өтуге бағытталды. Созылмалы ауру анықталған науқастар диспансерлік есепке алынады. Айман Болатқызы, Мирлан Аманжолов, Тәулік.